Мынау кім, Кәусар? Ана. Ана. Көйлегінің түсі қандай ананың? Қандай түсті? Қызыл, молодец. Мынау не тұрған? Үстел. Үстел. Ана не істеп жатыр? Нанды. Нанды. Нанды кесіп жатыр. Молодец. Мынау не тұрған мынау? Орындық. Аха. Бізде осы сыныпта бар ма орындық? Бар. Кәні, көрсетші. Міне. Аха. Ал бізде үстел бар ма? Иә. Бар екен, иә? Давай санаймыз ба? Иә. Давай тұрамыз. Тұра ғой. Кел. Мхм. Бірінші біз үстелдерді санайық. Жарай ма? Мхм. Так. Мынадан бастаймыз. Бір, екі, аха, мына жақты сана. Үш те. Үш. Келесін сана. Үш кетті. Мынаны сана. Төрт. Төрт. И ана жақта біреуі тұр қызыл. Сонымен 5 болады, иә?